Atlas'tan. Şunda adam kısap nege özüm öyle sülesip tursun? Ketçi var, keder keltirme şunur. Эх, махабат. Сап-сап жүрген адамды шынды қалатындай қандай құдіретті күшке ие едің. Айшан, сындырам болған соң үшін кейіп маған кедер келтірсің бе? Ішің тар екен, досым. Пах, шіркін. Айшаң саған сынатына сенімдісің бе? Арманыңның көлі көкке ұшып жүрмесін. Жоғал, жоғал. Көре алмаушылық деген адам бойындағы ең жиіркенішті қасиет. Ісің тар екен. Жаныңда сенімді серігіңнен айырылып қаламын деп қорықпайсың ба? Мен бір ренжісем жан жылуым қиын. Менің жүрегім нәзік сондай адаммын. Ой, кетші деймін, Нурик қазір Айшан осы жерден өтеді, уақыты болады. Мен дайындалуым керек. Эх, шарайт досым, менің нәзік жүрегімді сен түсінеме деймін. Қатты қателесіппін. Мен сені ешқашан тастамаймын, олай демеші досым. Енді не істейін, қаншама жылдық достығымыз бір ғана ғашықтықтың құрбанын болатынын ойлап жүрегім қан жылауда. Сен Айшамен сөйлескенде мен ешқандай кедер келтірген жоқпын ғой. Мен де шансты пайдаланып көрейін де. Көр досым, көр. Мен саған қарсы шыға алмаймын. Қалайсың, Айша? Жақсы өзің. Мұнша емес. Не болды, жайшылық па? Жүрегім ауыр, көңілім құлазып, біртүрлі. Сен Айшаны дәрігерде ойлап бердің, жүрегің ауырса, стоматологқа бармайсың ба? Бізге не ақыл дейсің? Арсен, стоматолог емес, кардиолог. Я, соған бармайсың ба? Е, шигол, тыныш тұр. Саған ешкім сөз берген жоқ. Үлкендер сөйлесіп отқанда араласпасайшы. Е, қалай араласпа? Түсінбедік сені. Түсінбей-ақ қойыңдаршы. Емае, бауырым, сен кіммен сөйлесіп тұрғанды білесің ба? Қызбен сөйлесіп тұрмын, көрінбей тұр ма? Бірақ ол қыз біздің әпкеміз. Інілерің ба? Иә, ұқсамаймыз ба не? Ну, былай шамалы ұқсастық бар, бірақ барыңдаршы ана жаққа. Бауырым, біз тұрғанда әпкемізге ешкімді сөйлетпейміз. Немене? Солай. Жайсызбен айтқанда, тыңдағаның дұрыс. Құдайға шүкір, бауырын қорғай білетін ер азамат інілерім бар. Ал екіншіден, білем сенің жүрегің неден ауырып жүргенін. Анау досың секілді миымды аштайын деп тұрсың ғой. Ем болмағанда жақсы араласатын дос болсақ ше? Мұқағали айтқанда, жігітінен қазақтың дос та болмай, қыз да болсаң, мен саған мұншаға мінейсің ғой. Мен дос болудан қашпаймын. Тек ана досың екеуін түкке тұрғысыз әңгімелеріңмен миымды ашытпандаршы. Жарайды. Достықтың салмағы ауыр. Сен сол салмақты көтере алсаң, сен нағыз дос деуге жарайсың. Жарайды, біз үйге қайтуымыз керек. Жүріңдер. Сенің де арманыңның күлі көкке ұшты ма? Негізі, Айша дұрыс айтады. Саған телехронеттер болам, жүрегім ауырды деп отта бермегенде, адам құса дұрыс болға болатын еді ғой? Мен оған телехронеттер болам деген жоқпын, қорғаушым болам дедім. Енді телехронеттердің қазақшасы қорғаушы емес па? Тәріпші дей бермен қазақша сөйлесек та? Е, қазақ, телехронеттердің қазақшасы қорғаушы емес, оққағар. Ой, жарайды. Расында Айша мен жақсы дос болуға әрекет жасайық. Келістік. Аға. Аға демеш. Аға. Аға демеш деймін. Аға дем. Аға демеш. Аға. Аға демеш. Қуасыз ба? Енді не дем?
Не болған сізге? Аға демеш, аға демеш дей бергеніңіз? Не, не болды? Жүріңіз, шай дайын болды. Жарайды, қазір барам. Талғат ағам жынданайын деген сияқты. Бағана шайға шақырайын деп аға-аға деп едім, аға демеші, аға демеші деп ұржындап отырды ғой. Ата-анамызға айтып дәрігерге тексертіп па, молдаға оқытып па бір нәрсе істеу керек. Ой, қорықпай қой. Ешқандай да жынданайын деп жүрген жоқ ол. Енді не? Ол ауру. Қандай ауру? Сен де жабарақат айтып отырсың ауру деп. Оны емдеудің жолын жасамаймыз ба? Балауса, үйде градусник бар еді ғой, алып келші, ағамыздың кене қызуын өлшейік. Ой, ол ондай ауру емес. Енді қандай? Басқа. Туф, мақсат білетін болсаң айтсаңшы астарламай, адамның дегбірін қашырып. Эх, сендер түсінбейсіңдер ондай ауру. Түсінетін болсаң айтшы тез, адамның нервісін өтпе, әкеме айтып беремін әйтпесе. Талғат ағамыз ғашықтық дертіне шалдыққан. Махаббат деп аталатын қанды майданның тырнағын іліккен. Не? Ғашықтық? Ол да ауруға жата ма? Не? Ол жазылатын ауру ма? Әрине жазылады. Тек ол үшін торымыз бала бермей, ойын ашық айтып, өз махаббат үшін күресе білу керек. Балауса, сен бірдеңе түсіндің ба? Аздап. Мақсат, Талғат ағам сонда кімге ғашық болып жүр? Әлемдегі ең сұлу қызға. Қойш, рас па? Иә. Өзің айту бойынша солай. Кім ол сонда? Көршінің қызы керемет еді. Әкесі оның жақсы адам. Көршінің қызы Раушан әпкеге ма? Иә. Күштісің ай. Бірақ соған сезім білдіре алмай тентек құсап жүр ғой міне. Тоқтаңдаршы, Талғат ағамыз Айшаның әпкесі Раушанға ғашық болып қалған ба не? Немене? Ғашық бол ауруға жата ма? Иә. Ол өте қауіпті ауру. Өліп кетуің де мүмкін. Маған түсіндіріп айтыңдаршы, адамның нервісін ойнатпай, әкеме айтып беремін әйтпесе. Ой, айттық қой саған. Талғат ағаң ғашық болып қалған. Басқа не деп түсіндіру керек саған? Немене? Ғашық болса ауыр болып қала ма? Иә. Айқайламаңдаршы. Мен сені әкеме айтып беремін, маған ұрысты деп. Қалайсың, Айша? Жақсы, өзің қалайсың, Айзере? Нормально. Әпкен қайда? Раушан әпкен ба? Үйде. Жақсы болыпты. Не істеп жатыр әпкен? Тамақ істеп жатыр. Жайша сұрадың ба? Жай сұрауға болмай ма? Қанша дегенмен көршіміз ғой. Хал жағдайын сұрасып тұрсақ айыбы жоқ шығар? Жоқ, ешқандай айыбы жоқ. Жарайды онда. Сау бол. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Мен торымыз емеспін. Мен торымыз емеспін. Раушан, сен мендіксің. Көрде тұр. Дәл қазір үйіңе барамын да сезімімді жай салам. Yeah.
Сендер не істеп тұрсыңдар? Жай? Біз жай алсын істеп тұрсыз. Шаруаң болмасын не? Қысқас, не көрдіңдер? Сіз иттен қашып оңбай қалғаныңыз көр. Оң істеп өтеден қашып шығып қалғаныңыз көр. Ырысыз-ау деп қоямын бір ойым. Е, қысқас, сендер ештеңе көрген жоқсыңдар, түсіндер ме? Аға, жасөспірімдерге қоғамдық көрсетілген үшін арнайы статья бар, білесің бе? Жоқ алыңдаршы, статьяны көрсетемін сендерге. Менің айтқанымды ұқтыңдар ма? Егер біреу-міреу еститін болса, мойындарыңды... Эх, қатыгесің бе. Кеттік досым. Ешкім көрінбейді ғой. Иттің ұрып жатқан даусын естідің ғой. Біреу қашып шыққандай болды. Ұры болуы мүмкін. Иә, ол қашып кетті ғой, енді не істейміз? Ол қайтадан айланып келуі мүмкін. Сондықтан үйдің алдын күзетеміз. Күзетейік, күзетейік. Алло. Талға досым, қайдасың? Ауылдан қашан келесің? Әй, сен мына жерде қыздар күтіп отыр ғой. Қыздармен қосып құрып кетші. Досым, Айша мен таныс, дос болу осын жалды қиын болады деп ойламаппын. Негіз Айша жақсыз. Ол баста әр нәрселерді айтпағанда Айша жақсы дос болуға келісімін беретін еді. Әрине, сен ғой бәлем бәрін бастаған. Мен не істедім? Менің негінім бар? Сен не істемедің? Ауылда авторитетім бар. Бөскен кім? Сен ба, мен ба? Өтірік па авторитетің мықты екені? Әлде сомнениең бар ма? Авторитетің мықты болса бетінен шапалақпен ұрғызасың ба? Кімге? Айшаға. Айтпай ұрды ғой ол. Айтып ұр керек бетіне. Не демекшісің сонымен? Ештеңе. Шығасың ба? Қайда? Ой, бірге бір шығасың ба? Кіммен? Айшамен ба? Айшада нең бар? Менмен. Сен ше? Шығам. Онда мен де шығам. Жүр. Жүр. Баста. Сен баста. Шығасың ба точно? Айттым ғой шығам деп. Айша келе жатыр. Қайда? Артыңда. Жақындап қалды. Сәлем Айша. Қалайсың Айша? Сәлем. Өздерің қалайсыңдар? Жақсымыз. Бір-бірлеріне қарап не істеп тұрсыңдар? Біз жай. Сен күтіп тұрмыз. Мені? Не үшін? Алдындағы ерсі қылықтарым үшін кешірім сұрайын деп едік. Иә, Айша, кешірім сұрайын деп едік. Сұрамайсыңдар ма енді? Кешір, Айша. Иә, кешір. Жарайды, кешірдім. Рас па? Айша, егер қарсы болмасаң, біз сенімен дос болсақ деп едік. Жарайды, мен дос болуға қарсы емеспін. Тек алдындағыдай артық сөздің қажеті жоқ. Жарайды. Негізі сендер қайда бара жатсыңдар? Анда?
Sen kayda barып жатыр эдин? Дүкенге. Негизи бизде дүкенге барып жатканбыз. Солай ма дасын? Солай. Жүрүндөр анда. Кеттик. Мақсат, Талғат ағам расында да қатты қиналып жүрген сияқты ғой. Маған не қыл дейсіңдер енді? Қиналса өзіне сілеп алды ғой. Адам деген нағыз жігіт сияқты. Ғашығына ойын ашық айту керек. Әр адам әртүрлі болады. Ол үшін мен ағамды қиналаудың қажеті жоқ. Қойшы. Иә. Мен енді түсінген сияқтымын. Нені? Ағамның қандай ауыр дертке шалдыққанын. Қандай екен? Ауыр екен. Балауса, мен не істейміз? Білмеймін. Кеттік. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.